тілдер мерекесі деген білесіңдер ма? Жалғыз біздің қазақ тілінің ғана мерекесі емес ол. Осы біздің Қазақстанда, елімізде өмір сүріп, еңбек етіп, осында тұрып жатқан барлық ұлттар мен ұлыстардың тілдерінің мерекесі. Біздің Қазақстанның заңында жазылған, біздің елімізде 130-дан астам ұлт пен ұлыс өмір сүреді екен, тұрады екен осында. Оның ішінде орысымыз бар, өзбегіміз бар, кәрісіміз бар, ұйғырымыз бар, сол сияқтанған ұлттар мен ұлыстар тұрады. Сонда барлық сондай ұлт пен ұлыстардың өзінің тілі, діні, салт дәстүрі сақталсын деген бір андай несі бар, пункті бар. Қарап отырсаңдар, мысалға алатын болсақ, біздің елімізде ұйғырлар көп бар, ұйғырлар бар, қарап отырсаңдар. Алматы облысының бір ауданы бар, ұйғыр ауданы. Ол жерде өздерінің жаңағыдай ұйғырлардың салт дәстүрлері, сосын кейін тілі, мектебі де бар, ұйғыр мектебі. Оның барлығы біздің мынау еліміздің тыныштықты сақтағаны, ұлт арасындағы ұлт араздықты бір-біріменен келісіп, бір-біріменен тату тәтті өмір сүрген. Қазақ тілінің мәртебесін өсіру үшін және мемлекеттік тілімізді қастерлеуге, құрметтеуге тәрбиелеу үшін елімізде көптеген іс-шаралар жүргізіліп келеді. Ең алдымен бұл барша елге ортақ жалпы халықтық мереке, барлық ұлт өкілдеріне көрсетілген құрмет. Қазақстанда 100-ден астам ұлт өкілдері тұрады. Сан ғасырлық тарихы бар.